Түркістан облысында баласын аяусыз соққыға шыққан әке қамауға алынды. Бұл туралы балалардың құқықтарын қорғау және қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелеріне арналған арнайы брифинг айтылды. Әлеуметтік желіде тараған видеодан ер адамның жерде жылап жатқан баласын бірнеше мәрте аяусыз тепкенін көруге болады. Тәртіп сақшылары ұлын сабаған әкені дереу тапты. Қазір осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Түркістан облысында осындай өгей әкенің адамның ақыл ойына сыймайтын әрекет туралы ақпарат келіп жетті, оны көрдік. Бірақ бір мәселені ескеру керек деп ойлаймын. Біз енді өгей ана, өгей шеше деген кезде біз белгілі бір адамдардың құқықтарын да бұзып алмауымыз керек секілді.